Ассалаумағалейкум, қайырлы кеш, құрметті достар. Сіздердің алдарыңызда бүгін Рио тобы. Біз бүгін сіздермен кішігірім өзіміз жайлы және де сіздердің мынау Instagram, TikTok, YouTube желілерінен бізге қойылып жатқан түрлі сұрақтарыңызға жауап беру мақсатында осы подкастты жасап отырмыз. Алдымен өзімізді кішігірім таныстырып өтейік. Біздің осында қазір толық құрам отыр. Менің есімім Айбек, білесіздер, білесіздер. Және де бұйыртса, иншаллах деп айтайын, біздің бұйыртса Рио тобына жаңадан солист болып кіріп жатқан бауырымыз, менің туған ағам демек қояйын ба? Айта бер, айта берейін. Біле берсін достар. Мына өздерін таныстарын тартып отыр, таныстар алады тендерді. Осы менің туған ағам бұйыртса Рио тобына жаңадан солист болып кіріп жатыр. Және де біздің арамыздағы жалғыз қызымыз, ой, талай жігіттердің бүгінгі таңда арманы, трио-ларын тарланады. Лали-лалидің бір өзі шығарған адам құсап айтатын қыздардың бірі, екінші хит қыған Гүл Бану қыздарыңыз, енді Бану деп айтамыз біз бұны. Және де білесіздер, любой ортада бір косячник табылады әрине, біздің ортамызда да ондай адам бар. Әрине ол Бақошес. Бағдәулет, дұрсап таныстырсай, талай қыздардың, талай қыздардың жаңағын қош берсін. Талай қыздардың арманы. Ойбай-ай. Жігіттердің тарланы. Официанттардың арманы. Ал олай болса келесі сұраққа деп өтпетсең, роман танысып. Жаңағы айтылып кетті, өз болды ма, соң қоямыз ба? Көріптірсінші, биттірайшы, жаңағы өндірсін. Бұл жігіт бөлек, бұл жігіт. Жоқ, Рио деген кезде ше, Рио деген кезде бұл ең бірінші налар емес, бұл осы жігіт еске түседі ғой негізі. Бұл тарих қой, бұл жігіт тұнап атқан кәдімгі жасы Түркістан жасына жеткен деп айтады. Біздің составтың ең үлкен осы жігіт. Шалы, біздің шалы. Бірақ қай жылғысың сен? 93. Нормально. Сырласу бөлмесіне барып қайтасың. Бұл Рома деген жігіт шын есімі, о, әдемі есім бұнкен, Рахматулла деген. Өте талантты жігіт бұл да, барабанды енді шайнамай жұтады енді. Бұл туылған кезде баяғы қазірен шалбық біткен барабаншықтер жылаған. Ой, бізден асып сөйтін жігіт келді ау өмірге деп. Ұйықтап атса да қолы тынбай барабан ұратын жігіттердің бірі ғой. Саусақтар видеода. Шашының өзі бір бөлек әлем. Бұл шашы бұл. Неге? Жеке бөлек искусство. Қазір оған тоқталып өтеміз. Осы подкастымыздың бір жарты сағат осын шашын арнайын деп отырмыз. Бұның шашының әр талы бір оқиғады. Ал енді таныстырып бітсе, ендігі кезекте сұрақ. Топ қалай құрылды деген сұраққа жауап беріп кетейік. Рио тобы негізі 2016 жылы Шымкент қаласынан бастау алып құрылған. Бұл топты құрушылардың бірі қарама қарсы бетте отырған Райымбек деген бауырымыз. Негізі осы жігіт бастамасын бастап құрастырған 2016-да. Ал біз 2018 жылдан бастап осы топқа келе бастағанбыз негізі. Мен одан кейін Рома келді, одан кейін Бану келді, одан кейін Бақош деген сияқты сөйтіп кете береді. Қазірмін Талғат. Жалпы Рио деген ат қайдан келді, неге ол атты қойдыңыздар деген сұрақ туындайды. Бұл сұрақ негізі бәрі қойып атады ғой, неғып Рио деп қойдыңдар, бір қазақи ат қоймадыңдар ма, бір ордабасы, бір деген сияқты жұрттар әңгіме айтып жатады ғой. Шынымызды айтайық, бұл сұрақтың жауабы жоқ негізі. Біз Рио деген бір өзімізше жаңағы телевизордан көріп алғанбыз ғой, енді бір гитарамен, жаңағы дауыспен, барабандармен бір көшеде жүріп өлең айтып жүре бергендіктен бір сондай бір стиль ап келекші осы Қазақстанға деген ниетпен аштық негізі, атында солай Рио деп қойдым. Ендігі кезектегі сұрақ, мына жақта Рио тобының басқа топтардан айырмашылығы неде деп қойыпты. Менің мұртым бар десең, Романның шашы бар. Шотан Бану, осы жерде өзің бірдеңе айт енді, ерекшелікке келген кезде екеуміз ғана сөйлеп кеттік енді. Не айтамын мен? Өмір ба, тура кешегі деші. Не айтамын мен деп? Жоқ, сұхбатқа келмеген группадың енгес оны шай болып қой, давай. Жалпы бұрын подкастқа қатысқансың ба? Жоқ, әшей қатыспағанбыз. Бірінші рет подкаст өзімізде. Почти бәріміз бірінші рет қатысып тұр ғой.
Бізде басқа топтардан, смотря, тойға шығатын топтардан ерекшелігіміз нақты состав, нақты ес тоқтатқан адамдар деп есептейміз. Иә, өзінің ісіне, өзінің жаңағыдай білімі де өзінің жұмысына лайықты деп солай айтқан бір дұрыстау болатын шығар мүмкін, иә. Біздің ортада тек қана бақош қана бойдақ негізінде. Қалғандарымыздың бәріміз жаңағыдай бұл әңгіме не үшін айтып жатырмын? Менше негізі заказдың барлығы мына звондап осы топ тойға келсінші, осы топ осындай ойбай концерттерге келсінші деп звондайтын номер маған түседі көбінесе адамдар ше. Мына Бануға түспейді, Бахошқа түспейді, көбісі шатастырып жатады жаңағыдай. Сіз қайсысыз, құрамдағы қыздың номері қандай деген сияқты, или мынау сіз сол ортадағы баласыз ба деген сияқты. Жоқ, мен достар звондаған кезде маған звондайсыздар. Ойлашы. Бұларға звондамайсыздар. Саған звондаса сен, алло деп кәдімгі жуан дауыспен алып тұрсың. Сіз банусыз ба десе. Иә. Сол сияқты айта кетіп жатырмын да, біз жаңағыдай бастары бос па деген сияқты бір. Енді бану мен бақоштың ғана басы бос, енді көбісі осы екеуін қосып жатады. Енді шын өмірде өздерің жайлы айтып кетіңдер, енді біз айтқан ят болады. Жұп деп ойлайды екен. Иә, ойбай. Араламыз не? Негізі жұпсыздар ма сіздер? Жұптың иісі шығып тұр ма, достар? Шымылдық ашылсын. Кәдімгі көреміз дегідей сұрап отырсаң ше, тығырыққа тіреп ше, сіздерді бәрі жұп көреді екен деп ше. Жоқ, тойлардың уақытысында негізі біз өзімізде бұл араларында не бар екен бүйтіп сұрамаймыз да, білмейміз да, бірақ бір тойда бүйтіп оппа деп қаламыз енді бір. Екеуі қазір шындықты білетін боламыз. Білетін боламыз. Өздеріне сұрайық та, уаллахи деп айтсыншы кәне ораза уақытысында. Дауға шығын айтсайсың. Точкасын қоямыз қазір, точкасын қоямыз. Ашайын айтсайсың. Давай. Қой, айтайық дегесін деп, болды деп. Өшірін айтайық енді, осы подкасттан білетін боласыздар. Айтсай. Бір-бірімізге айтсай. Негізі біздің екі баламыз бар десе бірге. В общем, екеуміздің арамызда ештеңе жоқ. Екеуміздің жас айырмашылығымыз 5 жас. Ол әлі студент, мен нақты жұмыс істейтін адаммын. Арамызда нақты ештеңе жоқ. Ол әшін сахналық образ. Біз о деп мына жақта қалып қуанып жатырмыз. Бану керек болатын болса, менімен сөйлесесіздер. Қалың малым бәрін мен шешем. Қалың малым бәрін деймін. Енді осы тұста сұрақ қойып кетейік, ә? Жігіт бар ма, қызы бар ма деген сияқты. Қызық болсын да, ә? Көрермендерге де. Бану, қызың жол жіңішке өзің басқа. Жоқ, қызың жол жіңішке өзің жауап бер енді. Жігітің бар ма? Жігітің бар ма? Жоқ. Нақты қазір таңда жүріп жатқан жігітім жоқ. Ойбай, рахат. Менде де қызым жоқ. Бақа. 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 Е, мына сұраққа қиын жауап берді анау. Эй, жоқ, тогда мынандай образ болды ғой, бағыштық ше, мә, 5-6 қызым бар ғой, негізі бірін білмейтін. Сұхбатты көрсе айыратын болды ғой мен деп. Бака деген ше оны. Нақты жауап берсе қаңғырып. Қыздар ес деген. Жоқ, қызым жоқ. Жоқ па, нақты ма? Нақты жоқ. Нақты ма? Бір ай екім шүкіп отырсыз. Қаз сообщение келді. Уже кіріп келе жатыр, ана қарама-қарсы бетте офиста отырған қыз сындырып келген ба? Сындырған. Уже соң аяқ киім шығып отыр ма? Сен жаңа ғана менімен жүруді бастадың ба деп. Иә, отбасылы жағдайларымызды айтып кетейік енді, бұл екі басы бостар айтты ғой енді, Айбектен бастайық. Өзінің отбасы жаңағы, бұл салаға қалай келді және де ағасы да өнер жолында бұл жігіттің деген сияқты сұрақтарға, иә. Мен қысқа да нұсқа айтып кетейін. Үйленгем, бір ұлым бар, құдайға шүкір. Шымкент қаласында тұрамын. Жасым қазір ровно 26-да. Мына жігіттің туған інісімін. Мен жасымды айтпай ақ қояйын, иә. Жасыңды айта бер, брат. 30-дамын деп, па? Иә. 30-дамын. Түрі жас көрінеді, негізі осы жігіттің түрі ең жас көрінетін, және мен түрім. Жасымыз Түркістан жасында. Мен өзімді таныстырып кетсем енді. Айбек айтты ғой, Айбектің ағасымын, есімім Талғат. Аллаға шүкір бір қызым бар, үйленгенмін. Бойдағымыз
Қорқпай сатқандарың жүрсіңдер де. Келіншегім қолыңыз қалып жол кітабыңыз дейді ол кеше. Ой дегенсің ба? Сондай осы жігіттермен негізі біраз жылдар бұрында ұсыныс болған маған Райымнан. Кесе қасыма брат пәлен жылдан бері араласамыз, доспыз. Бірге жүрейік, бірге жұмыс жасайық деп. Енді бұйырмай кеп, енді міне Алла сәтін салып осы топқа қосылып отқан жағдайымыз бар. Құдай қаласа. Негізі Рионың тарихын айта кететін болсаңызша, бір кино түсіруге болады, бір 3 сағаттық кино шығады бір. Ал енді Рома. Рома, өзің давай. Мен мигрант бит тұрса көріп тұрмай негізі? Көрмейді ма? Абидезлайн болды. Рома, қысқа да нұсқа айтасың ба, мақма? Басқа бір нәрселер айтып кетпе қазір. Шашым сөйлесін деп қойсай. Мен не деймін? 2018-де сол группаға кіріп, осыны жақсы жігіттермен бір тойда қызмет етіп, Аллаға шүкір, осыны уже бір отбасы сияқты бірімізді бауырым деп жүріп, Аллаға шүкір осындай қызмет етіп жүрміз. Менің отбасым Рио десе? Отбасым енді семейный человек. Үйленген Аллаға шүкір бір ұлым бар. Енді Құдай қаласа жақында екінші иншалла осы айында барады. Айбыны жетіп отыр, осы айдың соңына дейін деп отырмыз ол. Иә, бұл жігіт параванған арама десек. Деп черный велоге жарасса, айбат ақ. Қырқыстан деген сапша. Иә, сондай отбасылы әйтеуір бір үйдің үлгі тұтып отқан жігіттер мен балдар мен қыздарымыз. Өзің жайлы. Құдайға шүкір. Мен өзім жайлы айтсам, ойбай ай деп па, осы топтың жетекшісі деп өзімді айтамын, енді бұлар продюсеріміз біздің анау мен жаман ұялатын жігітпін, жаман ұялшақпын деп же. Түрін кішке деп алып, сен ба осы продюсер деп. Бір тойларға барып жатқан кезде, бір тойларға барып қаласың ғой, жаңа сенмен сөйлестік па, біздер үлкен кісі көреді негізі. 95-ші жылғы жігітпін. Осы топтың жетекшісін жаңа айтып кеткендей, отбасым бар, бір ұлым бар, әйелім бар. Өзім видеографпын қазіргі салада. Видео түсірем, клип түсірем, кино түсірем. Қазіргі таңда, иә, осы Рио деген топ және де жақында ашқан Дударай деген продюсерлік орталықтың да жетекшісімін. Әлі талай жұмыс жасаймыз деген ниеттемін. Деп басқа не айтайын, сол. Өмірде, шынай өмірде кім біз, мамандықтарымыз қандай, сол жайлы. Оо, міне, осы соған тоқталу керек, давай кет. Басты. Енді осы жолы Ромадан басақшы. Ең қызық осыны көріп тұр ғой енді. Мен ба? Давай. Енді мамандығым. Жоқ, мен бұл жігіт жайлы бір шолу айтып өтейін, бұл жігіт негізі бар ма? Бабур Ходжакулов деген ағасы бар, баяғы Ненбек деген топ бар. Біле берсеңіздер, қыздарай деген өлеңмен хит боп танымал болған. Сол Бабур Ходжакулов деген кісінің туған інісі. Бұлар семейный негізі музыканттар, өздері отбасымен жаңа. Бұның атасы болған, өзі оны айтса қазір эфир бітейін деп тұр, бұның атасы енді. Ойбой. Бөлек бір тарих. Бөлек бір тарих, иә. Бұл отбасын айтып кеттім, я енді өзің жайлы жаңа. Не? Мамандығым. Мұғалім, физкультурник, тренер. Физкультура сабақтан беремін, таэквондо сабақтан беремін. Енді музыка қалай, музыка келгенде... Қанымызда бар десе? Музыканың школаны бітіргем, но андай отбасым бәрі семейный, только музыканың атмосфера болған екен. Мысалы мамандығым и спорт, и музыка, приятная с полезным. Соны айтып жатыр ғой жаңа. Түсіндіңіздер ғой, иә? Негізі таэквондо дейсіз ғой? Тренер по таэквондо. Тренер по таэквондо. Садикте балдарға сабақ беретін. И тайский массаждан. Тайский массаж. Ятола дейді. Давай. Бахош. Бұл студент. Басынан басап айтайын. Кішкентай кезімде мен музыканы школаны бітіргем. Фортепианоны бітіргем. 7 жыл фортепианода оқығам. Әкем қалаған, әкемнің жолы үшін сөйтіп қазіргі таңда осы музыкада оқып жатырмын. Педагогический ол, оңтүстік Қазақстанның педагогикалық университетінде оқимын. Қазіргі таңда. Сол музыкада, фортепианода оқимын. Жалпы бұл Бағдәулет деген жігіт. Бұл жігіт өкінішке орай өзінің оқуына байланысты, мына оқу үлгерімінің төмендеп бара жатқанына байланысты ұстаздарынан біразды сөгістер естіпті.
сол себепті қазір Рио тобынан біраз уақытқа қол үзейін деп тұр. Сол себепті мына Талғат бауырымызды қазір осы Рио тобына алып жатырмыз. Барлығын түсіндіріп кете салайын. Бұл жігіт оқуын бітіргенше енді біраз эфирде болмауы мүмкін. Сәл сабыр сақтасаңыздар. Мен Талғатты дұрыстап таныстырып кетейін. Енді бұл тұста ала сала деген, ауса сала деген деп ойламаңыздар. Талғат деген жігіт өзіміздің мына Шымкент қаласында музыкалық колледжді бітірген, енді профессионалдық түрде әнші десе қателеспейтін шығармыз. Созақ ауданында мәдениет үйінде жұмыс жасап келген осы уақытқа дейін. Жігіттер, сендерге де бір үлесім тисін деген ниетпен алып отырмыз осы жігітті. Құдай қаласа, жақсы-жақсы. Мына келесі Рионың шығарып жатқан өлеңдері де және де шығарып жатқан біздің видеороликтер де осы толыққанды осы жігітпен болатын болады. Күтіңіздер. Кеттік. Лалилаға бағын. Жа, бұл мен не ап лали-лали дей берем, бұл қыздың атын көпсі негізі білмейді. Тойларға барамыз ғой, лали-лали қалайсың деп сөйтіп амандасады да. Енді бұл тұста бір Қанай ағамызға да бір рахмет. Қанай ағамыз бола ма біздің? Жоқ, бауырымыз. Бауырымыз ба? Бізбен бауырымыз ба? Білмеймін қай жылғы. Иә, ағамыз деп айта берейік. Сол кісіге өте-өте көп рахмет. Осы өлеңді туындысын шығарған бауырымыз бола ма? Кім болса да сыйластықпен ғой енді. Иә. Айта бер. Менің негізгі мамандығым музыка пәнінің мұғалімі және қазіргі таңда сол мамандық бойынша жұмыс жасаймын. Частный школада домбыра пәнінен сабақ беремін. Домбыра. Қазір домбыра тап береді сіздерге. Иә. Менің мамандығым академиялық ән салу әртісі. Және жеке солистпін. Және менің бір қызықты ешкім білмейтін электрик деген диплом бар. Электрик бар ма? Зор ғой негізі. Айбекті қақтан көрдім мен деп жатқандарға. Бұл жігіт енді жастарға қазіргі таңда TikTok желісінде, Instagram желісінде бір мотивация беріп жүрген жігіттердің бірі. Риодан бөлек мына сол ма, сол емес па деп жатқандарға айтайық, бұл сол. Бұл сол жігіт. Бұл жақта образы бөлек, ол жақтағы образы бөлек бұл жігіттің. Енді бір мотивация болсын енді өзіңнен. Мен енді өзім өте өте тұр жинамақ ше. Негізі өмірде өте қарапайым көңілді жігітпін негізі. Просто ол образды мен халыққа өтімдірек болсын, осы сөзім жетсін деген ниетпен сол образды алдым өзіме. Енді ондай ауыр жаңағы сүйектен өтетін сөздерді деп айтып отырсаң ол не болады, ол өтпейді ғой ешкімге, әсер де болмайды. Ассалаумағалейкум деп отырсаң саған да десе өмірде де шілейбейді, құлдыртып кеткен адам емеспін орнымен барлығы әрине. Жалпы енді өзімді айтып кететін болсам, өнер саласына негізі дым қатысым жоқ менің. Оқымағам да, әйтеуір Құдайдың берген таланты, Құдайдың берген дауысы, орынды пайдаланып жүрім деп ойлаймын. Негізгі менің мамандығым автослесар, ауыл шаруашылық техникаларын жөндеу мамандығы. Сол мамандықты 3 жыл оқып бітірдім, қызыл диплом алып шықтым мен ол жерден. Жалпы солай. Түрлі қаншама конкурстардың жүлдегері ретінде де соларды айтып кетсең деп отырмын. Иә, енді кішкентай кезімде біраз баяғыда 3-ші класта күреске қатысқандарды айтсаң. Осы 2000 қай жылға дейін, 2016 жылға дейін мен конкурстардан қалмай қатысып отырдым. 2016-да армияға кетіп қалдым, содан кейін қалды ғой бәрі. Армиядан келдім уже. Армиядан келгеннен кейін адам сәл өзгеріс болады, содан бастап жаймен. Өлең айтқандар жек көре бастап деп өзі. Жалпы солай. Армияда бәрі айтады ғой енді. Дұрыста күлсей. Да күлсей. Ой, 2016-та армияға кеттім дедім ғой жаңа. 2017-те келемін ғой, қалжайтса бір жылдан кейін. Логично, да? Солай 2017-те келдім мен армиядан. Мына ортада мен ғана барғам армияға деп бір мақтап қоямын, иә. Армиядан келген соң біраз уақыт жұмыссыз ауылда жүрдім. Алаш базарында күрішік болдым. Алаш базарында қарама қарсы мойкі болды Дархан деген, сол жерде жаңағы көлік жудым, түнде клубтарға барып официант болдым, пол жудым, в общем білгенімді істеппін ғой. Енді жалпы бұл тұста айтқымыз келгені, өте қарапайым балдар мен қыздар екенімізді бір сіздерге жеткізгіміз келіп отыр.
қарапайым ортадан шыққан, қарапайым отбасыдан шыққан, Созақ ауданында туып өскен жігіттер жайлы. Сен бар ма? Мен Өзбекстанда туылдым. Бану, міне, мен енді біліп атырмын, я? Ажы білетін емес, по-моему. Я Өзбекстанда туып өскен. Қай жерде? Білмеймін, ақтауда. Ақтауда. Кіндіққан тамған жермін мен десе. Иә, Бағдәулет, сен Шымкент қаласында туып өскен, Ромада Шымкент қаласында өзіміздің жігіттер деуге де болады, бұл Өзбекстанда туылмаған енді. Иә, барлығымыз қаласында 112-де өскен, 112 жасасын деп. Кезде ағам қолынан помощник тренер болып жұмыс істедім таэквондодан. Соны Бабыр ағам хабарласады, Рио группа деп айтқанда қандай группа не сомнение жоқ деп хабарлас. Рамик маған хабарласып, Бабырдың барабаншы керек десе, уақыт жоқ деп тұрып қойған сол ғой. Сонымен ағам қайтып хабарласып, ал нормально адамдар давай жұмыс істе деп, как сомнение болып, мақұл көрейік не болды. Шығып, көріп, осындай жұмысымыз осындай тойда жүреміз деп, осындай қазақ тойын көрсетіп маған. Енді Аллаға шүкір осындай. Енді жалпы бұл жігіттің айтқысы келгені деп отырған. Бұл жігіттің айтқысы келгені ағасы арқылы келді. Бұл тренер болып өзінше жаңағыдай болды мен. Тойды қойдым деп жатқан жерінен біз қайтадан бұл жігітке барып, қой сен қолыңдағы жаңағы өнерің құр қалмасын, осындай тойларда қызмет жаса, сен осылай табысты бол деген ниетпен осы жігітті алдық біз. Ағасы бардың, жағасы бардың. Бұл жерде біз не айтқымыз келіп жатыр? Топ оңайлықпен құрылған жоқ деп айтқымыз келіп жатыр. Ағасы бардың, жағасы бар, бәріміз ағамыздың арқамызда келіпіз ғой. Ағаң болған дұрыс та. Иә, мен мысалы Бағдәулеттің ағасымын деп жүрмін. Өзім таптым бұны, білмей десе. Өзі бүйтіп келе саған бізде Бану ғана екен ғой, иә. Иә. Әдемі болып келе саған. Е, Бану ғана андай, кәдімгі. Кішігірім кастинг болып келді ғой. Жоқ, бұл кастинг қайшы, қатсам деген оймен келген жоқ. Негізі басқа қыз келген бізге кастингкеші, бұл қасында подруга. Иә. Подруга сол. Сонымен нефтемі Бану көріп қалды, білмейсің, оның қатты деші өзің. Қалай келдің өзі, деп ғой. Бір қарасам Бану өлеңе жүрғасымызда десе. Тойда негіз бұл қыз официант еді деп ұра әрендер бар. Сол сияқты әтеория бәрінің бойында өзінің бір Алла берген бір өнерінің арқасында деп білеміз енді ол. Ананың арқасы, мынаның арқасы емес. Сол әңгіме басқа? Келесі сұраққа өтейік онда. Келесі сұрақ? Не сұрақ болды өзі? Ертегінді кеш қылмай, паровойды пеш қылмай, құрметті достар, келесі сұраққа өтеді. Иә, жаңағы сұрақ қой, енді ең қызықты болған той және ең қызықсыз болған той. Одан кейін сразу айта кетейік, осы жерде жаңағы той жасап жатқан жаңағыдай клиенттерін деп айтып жатамыз, той жасап жатқан клиенттерге қандай сіздердің айтар ақыл кеңестеріңіз бар, нені қазір дұрыс деп жатыр, нені қазір дұрыс емес деп жатыр. Иә, мынау жақында той жасайтындарға кішкене бір ақыл кеңес болсын енді біз. Енді мен қазір ой бұл жерде сөйлейтін болсам біраз ашылып кетейін деп тұрмын енді. Тойдың иелерінің қателесетін нәрселерін айтайын ба бірден? Бірден айтшы. Мына қазірдің өзінде сәл давление болып отырық негізі біз ше. Өйткені біздің атымызды жамылып Қарағанды қаласына сонау біздің әндерімізді прямой біздің дауысымызбен айтып бір топтар барған екенбіз. Рио тобымыз. Біздің Бану деген қызымыз қазір декретте, сол себепті келе алмады деп басқа қыз. Ой, жоқ, ол статья Қарағандыға ғана емес. Одан басқа да көп. Түсінікті болсын, иә. Иә, копировка өте көп. Иә, Рио тобының копировкасы өте көп. Және де біз Рио тобымыз, және болмаса сіздердің тойларыңыз өтіп жатқан уақытта, біздің видеороликті көрсетіп, міне осы топ кеп тұр қазір. Өте арзан бағада, міне сіздің тойыңызға шықса қалай қарайсыз деген ниетпен жаңағы сондай топтар келіп алаяқтық жолымен ақша тауып жүр екен. Басқа адамдар. Ол мен қазір санап отсам оннан асып кетеді. Қаншамасына біз ескертіп те жатырмыз, мына жақта айтып та жатырмыз. Дәл осы тұста көріп отқанда болуы мүмкін, басқаларға да бір сабақ болсын. Рио тобы мынау тойға шығып жүргенмен де өздері авторлық өлең айтпаса да Рио деген топтың өзі толыққанды құрамы бізде патенттеліп қойған. Заңның аясында бұл нәрсені шешуге біз толық құқымыз бар. Иә, осыны ескере кетейік. Ертең не істей аласыңдар бізге? Бәрі шығып атыр ғой деген нәрсе керек емес.
Осыста Айбектің айтып жатқан жаңағыдай клиенттердің көп қателесетін нәрсесі сондай алаяқтарға алданып қалып жатады. Ол тек қана Рио тобы ғана емес, мысалы біздің Шымкенттің өзінде бір 100-ден астам топ бар шығар. Сол сияқты топтардан да, тамададан да, жаңағыдай бишілерден де, әншілерден де жаңағыдай айтып жатқан әншілер немесе айтып жатқан бишілер бармайды. Мүлдем басқа біреулер барып жатады. Ол тойды жасап жатқан адам оған мән де бермейді. Ол енді тойдың үстінде жаңағы өздерінің қонақтарын күтетіні бар, анау бар, мынау бар. Тойдың өзінде енді мың проблеманы бүйтіп ойлап жүрген адам ол әртістерін қарап мынау келмеді ғой деген ой болмайды. Кейін бір жалпы айтып жатады, жаңағы видеолардан көреді, басқа жақтардан көреді, бізге жаңағы инстаграмдарға жазып жатады, сіздер алаяқ екенсіздер, біз сіздерге хабарласқан едік, мүлдем басқа адамдар келді, анау болды, мынау болды деген сияқты. Мен былай айтайын, мынау YouTube каналында 10 миллион просмотр жинаған видеоның астындағы номерге хабарласып, сіздер заказ әлде де беріп қойларыңыз мүмкін, хабарласып, толыққанды біліп алуларыңызға болады. 10 миллион қаралым! Құрметті достар, бұның барлығы тек сіздердің арқаларыңызда. Біз бұнымен тоқтап қалмай, сіздермен тағы да керемет қуанышты жаңалығымызбен бөліскелі отырмыз. Рио тобының енді жеке той ұйымдастыру орталығы бар. Азулы асабалар, түрлі шоумендер, эстрада жұлдыздар, кәсіби бишілер, фото, видео сонымен қатар түрлі той саласына қатысы бар қызмет түрлерін таба аласыздар. Егер де сіз тойыңыздың жоғары деңгейде, жаңа форматта және де қол жетімді тиімді бағада ұйымдастырылғанын қаласаңыз, бізге хабарласыңыз. Эстрадада емес, халықтың қазынасы той саласында жүрген Рио тобы сіздер үшін әлі талай өнер көрсететін боламыз. Қазақтың тойы бітпесін. Алданып қалмаңыздар ұжым. Одан кейін тағы да клиенттердің қателесетін жағдайлары. Мына қазір мына Дударай деген орталықты біз не үшін ашып отырмыз? Былай хабарласады бір адамға. Осындай осындай маған мынандай әнші керек еді, мынандай тамада керек еді, мынандай биші керек еді деген секілді сұрақ қояды. Иә, бар ғой бізде дейді ол. Сөйтеді де ол басқа біреуге звондайды. Осылай ортаға 2-3 адам түсіп, сол алатын әртістерінен үстіне 2-3 есе қымбат бағаға алып қойып қателесіп жатады клиенттер. Біздің осы Дударай той ұйымдастыру орталығын ашқан себебіміз де негізі осы нәрселерді сәл ретке келтірсек деген ниетіміз бар енді қолымыздан келіп жатса. Да, басты мақсатсыз алып деп жатқан артистің өзінің аузынан шығып жатқан бағаға ұсыну біздің басты мақсатымыз. Мысалы, негізсіз заводтан бар баласыңдар ғой. Атса деп қойсын. Мысалы, мына тамада 500 мыңға шығамын десе, оны миллион деп айтып отырмаймыз да біз сіздерге. Басқалар сияқты, енді кейбіреулер сияқты, басқалар демей-ақ қояйын, барлық ондай емес қой. Көпке топырақ шашпайық, бар. Бар сондай. Көпшілігі дейді. Біз тек өзіміздің ұйымдастырған қызметімізге ғана услуга аламыз. Жалпы клиенттерге қателесіп қалмаңыздар деп жатқан жақтарым сол енді. Одан енді айта берсін көп қой оны. Жалпы өзімізге қатысы бар екі, сол бір-екі нәрселерді айтсын. Ал енді құрметті достар, біз жалпы өзімізге қатысы бар жеке жаңағы сондай бір сұрақтарға жауап бердік қой. Енді біз алдағы өзіміздің болашақтағы алға қойған пландарымыз жайлы, бір жоспарларымыз жайлы айтып кетсек, жаңадан әндер жазылып жатыр ма, бейнероликтер түсіріліп жатыр ма деген секілді. Иә, бұйыртса біз жаңа әнді жазып қойдық. Жаңа әнді болғанда жаңағыдай кавер нұсқада түрлі әндердің қосындысынан папури дайындап қойдық. Миксовать етіп оны жаңағы. Бұл әннің өзі негізі осы эстрадада жүрген бір мықты жұлдыз әншінің сұранысымен менің әнімді осы папуриларыңа қосыңдаршы, сендер жақсы жұмыс жасап жатсыңдар, анау Лали әнін жақсы хит қылып жібердіңдер деген секілді бізге өзінің қолдауын білдіріп алғысын айтып ұсынысын тастады. Сол себепті біз сол әншінің әнін осы келесі шығатын папуримызға қосып жасап қойдық. Бұйыртса осы Талғат бауырымызбен жаңа бейнеролик түсіретін боламыз. Және де айта кететін нәрсе, біздің барлық бейнероликтерімізді жалпы одан бөлек түрлі біз клиптарды да түсіреміз, киноларда бастап қойғанбыз, бұйыртса оның барлығы шығады. Барлығын түсіріп жұмысын жасап жатқан осы Grand Creative Group деген видео студия.
Осы подкастты да қазір мен өзі түсіріп отыр, өзім дейді. Бір айналдырып түсіріп қойсын. Грандмастер деген бауырымыз мінекей. Я, осы роликті жаңағыдай таргетке жіберіп және де Серге тез жету мақсатында жұмыс жасап жатқан Бақтияр деген бауырымызға рахметімізді айтамыз. Ол жігіт Grand Creative осы Шымкент қаласында ең үздік видео студиялардың бірі десек те қателеспейміз. Мынау 10 миллион просмотрдың өзі осы жігіттің арқасында деп айтсам қателеспеймін мен. Және де біздің осы Рио тобының костюмдерін тігетін жалпы Қазақстанда дизайнер әпкеміз. Дизайнер әпкеміз Қазақстанда өзінің атын брендке айналдыра алған. Жұмысы өте мықты, сапалы деп айта аламын. Алия деген әпкеміз бар, Алия Әлімбекова. Біздің полный осы Рио тобы құрылғаннан бастап барлық костюмдерімізді сол әпке тігеді. Ол әпкемізге де үлкен алғысымызды айтып кетеміз. Сапалы әпке. Және де осы өлеңдеріңізді мә күшті істейді екенсіздер, күшті подбор жасағансыздар және аранжировкаларыңызда өте күшті екен деп бағалап жатасыздар ғой. Сол аранжировканы жасаған біздің Шымкент қаласының тұрғыны өзінің студиясы бар Қайсар Танырқұлов деген кісі және де Сұлтан деген ағамызға алғысымызды білдіреміз. Сол кісілердің арқасы осындай керемет дүниелер жасап жатқан. Жалпы солай құрметті достар, осындай ағаларымыздың, әпкелеріміздің, бауырларымыздың арқасында біз қазір осындай деңгейге жетіп, осылай жұмыс жасап отырмыз. Барлықтарыңызға алғысымыз шексіз. Жасай беріңіздер, өсе беріңіздер, өне беріңіздер, жұмыстарыңыз алға баса берсін. Ең бастысы қазақтың тойы бітпес. Басқа сұрақ. Мына мына жазып ағамыз ғой жаңа ана Instagram, YouTube тағы тағы соны. О, мен не істеп, мен не маған не ойын деп кетсін. Мына бітті ау. Бану өзің оқисыз. Бану сөйлесін жатсын сонда я қадырға. Бану көрсе кеп отқандарға я. Екі мыз ғана сөйлеп отқанбыз. Шы подкаст қой. Келген заказдарыңызға қай жаққа дейін баруға дайынсыздар? Оо. Я, осы сұраққа жауап беріп кетейік. Келген заказдарыңызға қай жаққа дейін баруларға дайынсыздар дейді. Бізде 2023 жылы, я, ноябрь айында ма, сонау Нью-Йорк, Америка қаласында, Нью-Йорк емес, Чикаго, Чикаго қаласында заказ келіп түсті. Біздің осы жақта тұрып жатқанымызға 16 жыл болды. Біз Қазақстаннан жаңағыдай құдалар келейін деп жатыр. Сол Қазақстанның тойында жүрген өңкей үздіктерді шақырып жатырмыз. Сіздер де келсеңіздер болар еді деп біз сөйлестік. Енді өкінішке орай ол тойға заказды алдық, бір қайғылы жағдайлар болып сонымен бармай қалдық сол тойға. Мен айтқым келгені Америкаға да бара береміз ғой деген сияқты ғой. Басқа планетаға барамыз, надо будет ғой. Просто ойға шатын істеген ғой айтырады. Басқа планетаға жасаңыздар тойларыңызды десе. Және біз... Айбыртта жарамай атыр ойға. Біз шетелге де шыққанбыз негізі. Өзбекстанға барғанбыз тойға, Самарқандқа. Және де бізге мынау Россия жақтан өте көп келеді заказ Россиядан. Ол жаққа да бару ниетіміз болды, бірақ қазір енді барлығымыздың отбасымыз бар, сақтықта қорлық жоқ деген секілді. Ол жақта қазір соғыс жүріп жатқандықтан енді ең бастысы біз мына жігіттерге, қыздарға жауап бергендіктен осылардың жеке басының амандығы ғой біз үшін любой жерде. Сондықтан да біз ол жақтан заказ алмаймыз. Иә, Россияда сол мемлекетінде полный, даже айтсақ бір 10 заказдың 3-і сол жақтан келеді ғой бізге. Келсеңіздер, жол ақыларыңызды айтсаңыздар, біз сіздерді күтіп аламыз, жаңағыдай жайғастырамыз, осы-осындай тойларымыз деп. Бару ниетте бар, енді ол жақта да қаншама қазақ халқы бар ғой жаңағыдай той жасап жатқан, бірақ қорқамыз десеңше. Сол ғой, ең бастысы жеке басымыздың... Бірақ Россияға дайын емес. Жеке басымыздың амандығы ғой кез келген жерде. Иә, құрметті достар, біз осымен аяқтайын деп отырмыз, өйткені біздің камераның зарядкалары өшіп жатыр екен десең, светтеріміз өшіп жатыр. Негізі айтылатын әңгіме көп, алдағы уақытта оны айта береміз. Алдағы уақытта, құдай қаласа, сіздерден сұрақ бітпесе, бізден жауап бітпейді. Соңғы подкаст емес қой? Иә, әлде де түсіреміз, бұйыртса, иә. Енді түйіндеп кетейік. Бұйыртса, Рио тобы жақында жаңа өзінің кереметті жаңа айтып кетіп жатқандай хит болатындай 10 миллион емес, енді бұйыртса 20 миллион болатындай популярлар жазып қойдық. Соларға бейнебаян түсіріп сіздерге ұсынатын боламыз. Оған тоқталып өтпей тек қана авторлық өлеңдерге де дайындалып жатырмыз. Қазір бұйыртса өзіміздің жеке өзіміздің авторлық өлеңдерді шығарамыз.
той бизнес және эстрадаға да шығуға да өзіміздің ниетіміз. Амин. Иә, Құдай қаласа 100% десе де болады. Тек қана сіздерден қолдау күтеміз. Аямаңыздар, лайк, комментарий. Иә. Сондай. Қуаныштарыңызды бөлісуге әрдайым дайынбыз. Бірақ ертерек хабарласыңдар, қорқмай қаламыз сіз. Иә, обязательно. Жаңа юниорды толтырып тастағанбыз. Жаңа сезон, жаңа приключения.